2019 жыл жастар жылы ұранымен өтті. Соның аясында өскелең ұрпақты қолдауға бағытталған ауқымды іс-шаралар атқарылды. Түрлі салаларда жастардың дамуына үлкен көңіл бөлініп, олардың бастамалары мен инновациялық жобаларына жол ашылды. Енді осы қыруар жұмыстың ортасында жүрген, бастама көтеріп, топ жарған жастарды марапаттайтын уақыт келді. Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің дәстүрлі Елорда жастар сыйлығы тек үздіктерге лайық. Қайырлы күн. Бүгін Астана Лайв бағдарламасында 2019 жылғы сыйлықтың иегерлеріне тоқталамыз. Жалындаған бойында жалынды болған жастар. Жастар жылы аясында ауқымды жобаларды жүзеге асыру мақсатында Нұрсұлтан қаласы әкімдігі жол картасын әзірлеген болатын. Бұл бағдарлама 11 бағыт пен 136 жобадан тұрады. Соның аясында жыл бойы 600-ден астам іс-шара ұйымдастырылған. Осы ауқымды жұмыстарды Елорда жастар сыйлығы қорытындылады. Неге десеңіз, бұл сыйлық әр саланың алға жылжуына үлес қосқан үздік жастарды марапаттауға арналған. Байқауға өтінім 1 қыркүйек пен 15 қазан аралығында қабылданды. Осы уақыт ішінде 14 пен 29 жас аралығындағы үміткерлерден 1000-нан астам өтінім келіп түскен. Шара екі үлкен кезеңнен тұрды. Бірінші кезеңде жалпы 15 бағыт бойынша өтінімдер келіп түсті. Одан кейінгі кезеңде арнайы білікті мамандардан құралған, жаңа 15 сала бойынша өзінің жаңа кәсіби Әділғазы алқаласынан тұрған комиссия отырып, олар ішінен іріктеп, әрбір бағыт бойынша жаңа 3-тен 5-ке дейінгі азаматтарды екінші кезеңге жіберді. Екінші кезеңде бұл жалпы халықтық дауыс. Жалпы халықтық дауыс беру нәтижесінде 15 номинация бойынша 49 азамат жүлдеге лайық деп танылды. Топ жарған үздіктердің қатарында астаналық журналисте бар. Қандай жеңіс болмасын, әрине ең алдымен ол көрерменнің қошеметі болу керек. Сондықтан мен бұл бәйгеде жеңісті өзімнің алқама алсам да алмасам да көрерменнің алдында сыйлы болып қалғаным мен үшін маңызды. Маған дауыс берген, мені қолдаған жандарға айтар алғысым шексіз. Елорда жастары сыйлығын марапаттау рәсіміне шахар басшысы Алтай Көлгінов қатысты. Бәйгеде қар үзіп алға шыққан жеңімпаздарға 100 000 теңге көлемінде сертификат пен арнайы сыйлықтар табысталды. Елорда жастары сыйлығы жеңімпаздарына 100 000 теңге ақшалай сертификат. Сондай-ақ ұрсат ұсынсадағы Алтын Орда сәнінен арнайы сыйлық. Жылдың басынан бастап осы әрбір салада мемлекеттің игілігі үшін қоғамды алға жылжытуға бағытталған салаларда жұмыс істеп жүрген жастарды салтанатты түрде марапаттау. Бұл дегеніміз осы жастар жылындағы Нұрсұлтан қаласы әкімдігінің атқарған жұмыстарын халық болып бағалап, жастарға лайықты өздерінің еңбегін қошеметін көрсету болып табылады. Жастар кез келген қоғамның қозғаушы күші, ұлт келешегі. Жастары белсенді елдің болашағы жарқын. Талабы таудай талапты жасқа қашанда жол ашық екені сөзсіз. Елбасы ел астанасын Алматыдан Сарыарқа төріне ауыстырғанда Сарыарқаның халқы небәрі 300 мыңның айналасында болатын. Астананың халқы. Бүгінгі таңда Астананың тек қана жастарының саны 245 мыңнан асып отыр. Бұл дегеніміз осы елбасының саясатының арқасында, оның ішінде жастарға бағытталған жұмыстардың нәтижесінде еліміздің көркеуіне, Астанамыздың көркеуіне осы жастардың да үлесінің ерекше екенін айтып өтуге болады. Жастар жылы жастардың мерейін өсіріп, марқайтқан жыл болды. Елімізде 14 пен 29 жас аралығындағы азаматтардың қатары 4 миллионнан асады. Соның бір бөлігі Елордасында тер төгуде. Олар тәуелсіздік жылдарында ой түзеп, іске араласқан еркін ойлы жаңа буын. Ел үміті соларда. Қызыл кілеммен жүріп өткен қадамыны көзіне сенімді, көздері оттай жанған жастарға қарап марқаясың. Елорда жастар сыйлығы жыл бойы аянбай тер төккен, талапты әрі батыл жастардың еңбегінің жемісін көрер сәт. Мықтыларға лайық марапат. Сондықтан бұл сыйлық жастарды одан әрі алға жетелеп, биік мақсаттарға талпындырары сөзсіз. Бүгінге осы, Астана Лайв бағдарламасы қала тынысымен таныстыруға әркез даяр.